12 жасқа толған балаларға арналған. Мен алғаш көк парызға мектеп кезінде қызығушылық болды. Телевизордан көретініміз Әулиеата деген көк парын. Мен бүкіл футболист баланың арманы футболист болу. Енді ауылдан шыққан балалар көбінесе осы спортқа бәйге шауға көк парға қызығады көбінесе. Осы көк парды таңдадым мен өзім. Жігіттер, қазір күнделікті істеп жүрген жаттығу істейміз. Бір 5 минут жүгіріп денелерін қыздырып алдық, содан кейін күнделікті істеп жүрген жаңағы анау бар, мынау бар, гир бар, канат бар. Сол бойынша жұмыс жасаймыз. Енді тренировканың соңғы күндері төккен терлерің зая кетпесін. Ертең Құдай қаласа барып жарыста төккен терлерін теңіздің толқынына ұрып көрейік қой. Соған да дайын болыңдар. Дайындықтарыңызды жақсы көрсетсіңдер енді. Кеттік айдаңдар. Жылдам жылдам жүгіңдер, денелерің қызыңдар, жылдам жылдам. Мен алғаш 13-14 жасымдан бастап ауыл төңірегінде бата көкпар дейміз, сол бата көкпарды шауып жүрдік. Кейіннен қалаға бардым 2012 жылы. Сөйтіп осы Әулиеата клубына шақыртып алдым. Оны естігеннен кейін төбеміз көкке жетті. Құрманбек, Тұрғанбек біздің Әулиеата командасына 14 жасында келген ең алғаш. Әлі күнге дейін есімде. Аяғында жаңағыдай берзі бетігі бар. Аға, мен де шабайын осы Әулиеатаға. Сізге жаңа, сіздің көзіңізге түсуге келдім дейді да жаңа. Енді көкпарен таза күшті несі ғой, спорты ғой. Қол білегі күшті болды, білегі талма көріп жаңағы. 15 минут кішкене жүгіреді, денені қыздырады. Одан кейін жаңағы балонды үлкен жүк таситын көліктер ғой енді, сол үлкен балон. Соны жаңағыдай көтеріп тастап, көтеріп тастап, арғы басына дейін барып келеді. Одан кейін жаңағы тағы бір үлкен балон бар, оны тартады. Оның салмағын өзі бір 60-70 килограмм болады балон. Қолмен тартады жаңағы, арқамен. Одан кейін жаңа гир, гир 38 килограмм, оны 15 рет. Жаңа жерден көкпар ілген сияқты болып көтереді. Одан кейін жаңа көкпардың салмағы біздің жаңа 30 килограмм, муляжын салмағы. Оны мойнына сап алып, 15 рет, 20 рет отырып тұрады. Ең соңғысы канатқа шығады, жаңа арқанға шығады. Арқанға шығып, арқанға ұстап тұрып, жаңа төбесін тағы бір екі рет тартылады. Сөйтіп бірінші айналым бітеді. Одан кейін екінші айналым қайтып бастайды. Сөйтіп 4 рет айналым, 4 айналым жасаймыз сондай. 3 күн тоқтамай жасаймыз, одан кейін 3 күннен кейін бассейн 2 күн. Арасында футбол, бір күн футбол, бір күн бассейн. Қайтадан кішкене аяқтарын, нелерін восстановить етеді. Қайтадан бастаймыз. 35, 36, 37, 38, 39, 40. Демалма, демалма. Бірден бір спорт болып тұр ғой қазір, әйел адам ойнамайды. Кеттік! Осы спортқа келгеніме өте қуанамын өзім. Әр спортқа келгеннен кейін төзімділік қажет. Ол жерде трамвай аламыз, анау болады, мынау болады. Нұрдәулет Момынов ағамызға әкем айтқан болатын мен ең бірінші рет. Түсіндер, түсіндер. Сүйегі біздікі, ет сенікі. Өзің тәрбиелеп ал. Сен мықты шабандозсың. Сен сияқты болып өссе мен балам жаман адам болмайды деп. Сол кісінің сенімін ақтап осы уақытқа дейін өнер көрсетіп келе жатырмын. Әр қандай жаттығу жасап көрдік. Ең керегі осы турник. Ілгіштерге әсіресе.
жерден жанагы кокпарды сергелдеген кезде боюн тастайсың. Бир колун жерде, бир колун сергеде. Ал эн сонун көтөрүп көр. Өзү жанагы элдин бар үмүттөрү го. Сол мына эки кол бир-бирин жинеп көрүп го. Турасың. Элдин күчү керек да сол кезде. Мына турниктин пайдасы өтө көп сол кезде. Мына сергени стаган кезде мына кол жибермеу керек. Эгер мына ашылып кетсе, пайдасы жок да көтөргөндө. Мына захват өтө күчтүү болуу керек. И сол көтөрүп турасың. Энди мына командалык кокпарларда 30-35 кило сергени салма. А жаппай кокпарларда 60 кайын барат, 55 кийин барат. Ону жанагыдай көтөрүп, экинчи колду салып, одан кийин барып көтөрөсүң. Анын элин бери жанагы бой узундарын бери илгич боло бермейт. Бели күчтүү, билеги күчтүү гана жерден сергенилет да. Айтса не бир узун жигиттер жүрүп жанагы боюн тастайт да, ыстайт. Бирок сол сүйрөтүлгөн күйү жүрө берет, ону жанагы 1 саат 10 мүнөт бою айландырып жүрөсүң, сизди ала албайт да, көтөрө албайт. Эң мыктысы жанагы белинде күчтүү бар бала. Пружина окшоп турат го. Турникте көп ойногон бала сол кезде белгилүү болот да, турникте ойногон балдар. Баста! Руга гана бар болду. Ойной бер, ойной бер. Армысыздар, урматтуу телекөрүмөндөр, эфирде Жамбыл спорт хабары. Биз бүгүнкү чыгарылымда улуттук спорт түрлөрүнө басымдык беребиз. Ол тууралуу сухбатка Аулиата Көкпар клубунун мүчөсү Курманбек Турганбек баарыбыз келип отур. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Курманбек, энди аңгемебиздин алкыссасын осы эл биринчилигинен баштайк. Көкпардан Аулиата командасы кезекти рет чемпион болду. Иә. Калай? Осы ол эл күткөн жетистик па? Алды Аулиаталыктардын эти үйрөнүп калган ба бул жеңиске? Энди осы эл биринчилиги сәуір айында өткен болатын. Осы Тараз қаласында өзіміздің алдыңғы жыл 2020 жылы белгілі себептермен коронавирус індетіне байланысты ел чемпионаты өтпей қалатын болған. Оның алдыңғы жылы 2019 жылы чемпион болған болатынбыз. Енді бір көптен күткен бір ойын болды десек болады. Өз жерімізде, өз топырағымызда бізге екі есе жүгі артып, мына карантиннен бәрі демалып қалған аттарда, адамдарда бәрі сағынысып өте бір қызықты ойындар болды, өздеріңіз көрдіңіздер. Сол жерде Аулиата спорт клубы Қазақстан Республикасының 11 дүркін чемпионы атандық. Енді қалай, ол жарыста өзің мықты ойыныңмен көзге түстің, сен де сағынып қалдың ба? Енді әрине сағынамыз, карантин кезінде тоқтатпай жаттығуымыз жасап жүрдік, не дегенмен ойынға шықпаймыз поляға. Поляға шыққан кезде елдің қошеметі бар, басқасы бар, өте бір ыстық ықылас ол жерде. Соны сағынып шыққан болатынбыз. Ол жерде үздік өнерімізбен көрсетіп, үздік шабуылшы деген номинацияға ие болдым. Ел чемпионатында финалдық ойында Түркістан облысының құлагер командасымен кездесіп, сол жерде 8-4 есебімен жеңіске жеткен болатынбыз. Сол жерде ағаларымыздың қолдауы бар, жаңағы өзіме арнайы алып берген Қазақстанда номер 1 аттың бірі алға деген ат. Сонымен финалдық ойында 4 гол соққан болатын. Сол себепті де еңбегімізді бағалап үздік шабуылшы деген атақ берді. Бәрекелді. Енді Көкпарда қазақтың Месси дейді өзіңді. Енді Роналду деп жатады, енді әркімге әр қалай. Енді өзің қалай ойлайсың? Жалпы қазіргі таңда нағыз бабыңдасың ба? Иә, қазір бабымыздамыз, Аллаға шүкір. Ол жерде Роналдасы Месси деген сөз жаңағы ойын барысында жаңағы ат пен адамның бірігіп бір трюктар жасағанның есебінде сондай бір ел арасында сондай бір сөздер жүріп кетті. Жаңағы өзім астымдағы арғымақ өте шапшандылығымен, өзінің сұлулығымен адам түсіне біледі ол. Жануарда тіл жоқ, басқасының бәрін адамның айтқан сол жаңағындай қапыда қалдырып кететін кездер болады қарсыласты. Соған байланысты жаңағындай футболдың жұлдыздарымен тенеп қойған болатын ол бір маған не емес, үйреншік нәрсе былай айтқанда. Сол. Жақсы, Құрманбек, енді Аулиата Көкпар дегенде ең бірінші Нұрдәулет Момынов ағаларымыз көзге көрінеді. Енді сол кісілердің ізін басқан өздерің барсыңдар. Жалпы қалай қазіргі Аулиата Көкпар командасы
мықты жасақталған ба? Құрамына келсейші, құрамына тоқылшы жалпы өзіңнен басқа. Иә, Әулиеата көкпар ұжымы қазір жастармен жасақталған деп айтсақ болады. Бірыңғай жастар. Бұл жерде өзіміздің басшымыз Нұрдәулет Момынбағамыз бастаған ұжым. Өзі ауыз біршілігі өте жоғары ұжым деп айта берсем болады. Үлгі болғандықтай. Бұл жерде өзіміздің бұрыннан келе жатқан ағаларымыз бар. Сол кісілерге қарап өскен болатынбыз. Оны атап өтетін болсақ, Жұлдызхан Тайырбеков деген ағамыз қазір біздің жаттықтырушымыз. Сондай Манерлік Дүйсенбиев деген ағамыз бар. Ол қорғаушы әлі де өз бізбен бірге тетекіресіп ойын көрсетіп жүр. Өте жоғары ойын көрсетеді. Сол кісілерге қарап өскен болатынбыз біз. Және де бір айта кететін нәрсе осы ел біріншілігі аясында өзіміздің арамызда өтіміз өте жақсы көретін бір ағамыз бар еді. Ғалымжан Ақылып деген. Ел арасында Қалеке деген атпен танылған. Сол бір ағамыздың қалай айтсақ, мына өмірден өтуіне байланысты отбасына қайғыра отыра көңіл айтамыз біріншіден. Ол кісіні біз ешқашан естен шығармаймыз. Ол кісінің бізге берген тәлім-тәрбиесі өте жоғары. Осы ел біріншілігі және мына осы Астана қаласында болған федерация кубогының жеңісі сол кісінің бір рухына арнасақ деген өзіміздің ойымыз бар еді. Бізге осы Әулиеата құрамында ойнау өте мақтаныш өзіме. Әулиеата сапы 12 баламен жасақталған. Одан бөлек қосалқы ойыншыларымыз да бар. Жаңа өзім айтып отқандай, бір қуаныш, бір қайғы дес болса болды. Өзім ойнап жүрген алға деген арғымақ сол финалдық ойында 2 гол салып, енді былай айтқанда 40 минуттың 40 минутына да ойнап, өте оған нагрузка түсіп, сол ойын барысында жарақат алып, сол ойыннан кейін бірден өліп қалды. Қазіргі таңда мен атсызбын қазір. Бір дет деген атым жоқ. Және де спорт басқармасына өзіміздің осы Жамбыл облысының азаматтарына көп-көп рахмет, қолдау көрсетіп жатқандарына. Алла қаласа осы жақындағы жарыстарымыздың бірі Ақбидай ауылдық спорт ойындары. Ол 4 жылда бір келеді. Қазақтың олимпиадасы десек те болады. Соған тиянақты дайындалып, сол жерде жақсы өнер көрсетеміз деген ойымыз да бар. Соға дейін осы ат мәселе шешілетін болса, басқа қырымыздан көресіздер деген ой бар бізде. Бәрекелді, енді көкпар деген кезде аттың бірге жүруі заңдылығы. Өзің айтпақшы, атпен жалпы соның адамы үйлесімділік тауып, бірдей қимыл жасаса, бұл неше түрлі әдемі трюктар, өзің айтпақшы, өзің көрсетіп жүрген трюктар бар. Енді мықты-мықты салымдар салынады деген секілді. Жалпы Әулиеата көкпар командасының болашағына өзің қалай қарайсың? Жалпы Құрманбектердің ізбасарлары бар ма? Енді әрине біз өзімізді бір жоғары санамаймыз. Біздің алдымыздағы жаңағы айта кететініміз, айттым ғой, үлкен кісілерді. Одан кейінгі буындар, Құлажан Тоғайбаев деген ағамыз, Бағлан Шырымбаев деген ағамыз өзіміздің алдымызда келе жатқан. Одан кейінгілердің бәрі өзімізбен бірге бастаған молодежда. Содан бері өнер көрсетіп келе жатқан балалар қазір жастар, жасөспірімдер арасынан шыққан. Әрине бізден кейін де мықты буынның шығарына анық, оған нық сеніммен айта аламыз. Ол бір Нұрдәулет Момынов ағамыздың қалай десек, мықтық бапкер екендігінде, қазірде жасөспірімдер жастар арасында ел чемпионаттарын бірнешесін жеңген болатынбыз. Жастар тәрбиелеу үстінде, жас буынды тәрбиелеу үстінде кез келген сайысқа былай айтқанда тиянақты дайындалып барады бізде. Сол себепті де толық сеніммен айтуға болады. Бізден кейінгі буындар Алла қаласа еліміздің және облысымыздың байрағын тік ұстап жүреді деген ойымыз бар. Жақсы. Әулиеата көкпар командасының болашағы зор екенін айттық. Алға қойған мақсаты нық екенін айттық. Енді мықты спортшылардың да көкпаршылардың да шығатынына өзің сенімді екеніңді жеткіздің. Енді мынау Ақбидай бар, алдағы жарыстар бар. Оған деген дайындықтарың қалай, оған деген көңіл күйлерің қалай? Мысалы, сендер білемін, Нұрдәулет ағаның шәкірттері әр жарысқа бір тыңғиықты, мұқият, бір жауапкершілікпен дайындалады. Иә, бұл ел чемпионатына келесі жылы осылай облысымыздың азаматтарының жаңа ыстық ілтипатын сезініп жатырмыз. Қазіргі таңда осы бір
осыны бітіре сала енді. Бірден жаттығуымыз бастап кетеміз. Өзіміздің дене жаттығуымыз бар, аттарымызды бар. Жаңағы қазір күн ыстығына байланысты аттарымыз сәл формада ұстамасақ қиналып қалады ертеңіз. Сондықтан да келесі жарысқа бір босансып кетпей, бұлай айтады ғой, чемпион болу оңай, оны сақтап қалу қиын деп. Әрине. Осыны сақтап қалу барысында өте бір тиянақты жұмыстар жасаймыз Алла қаласа. Бәрекелді Құрманбек, енді өзіңнің әр жарыста үздік шабуылшы деген номинацияны атақты жеңіп алатының бар. Енді қалай өзің жарысқа шыққанда сенің нақты мақсатың болады, е? Алдыға қойған мақсатың болады, позицияң болады деген секілді. Содан ауытқисың ба, әлде ауытқымайсың ба? Енді бола ма кейде өз білгеніңмен жасау мысалы? Бапкердің қойған, Нұрдәулет ағаның қойған тактикасына бөлеп. Бұл жерде е бапкеріміз тактика қойып береді алдында, ойынның алдында. Бірақ полияда оны ойлап жүретін болсаң, оның айтқандарын бәрін көңілге ала беретін болсаң, ол жерде өнер көрсете алмайсың сен. Ананы бір ойлайсың, мынаны бір ойлайсың. Полияға шыққан кезде әрбір спортшыға айтарым, мен адам өз-өзіне сенімді болу керек. Ешқандай саспай, ол жерде 40 минут беріледі, ол 40 минут не аз емес, не көп емес. Сол кезде шешім қабылдап, эмоцияға берілмей, жарайды қарсыласын гол салсын, бірақ сенде мүмкіншілігің бар гол салуға. Қобалжымай, ары қарай жұмысын жасай беру керек. Анау айтады ғой, жаттығу кезінде жасаған көп жаттығу жасаған сайын саған оңай болады деп. Сол үшін жаттығуды көбірек жасау керек, жас спортшыларға айтарымыз. Біздің осы ағаларымыздан көргеніміз ғой, бір-бірін бастапқыда бұл жерде бір адамның шешетін нәрсесі емес, командалық ойын өздеріңіз білесіздер. Ат пен адам сәйкес болған кезде ғана жақсы өнер көрсетеді. Және командалық ойын болғаннан кейін біздің қорғаушыларымыз бар, шабуылшыларымыз бар, жартылай шабуылшы, жартылай қорғаушы, және жекпе-жек бәрі бір баланың, бір үйдің баласындай тірлік істеген кезде, ауызбіршілік болған кезде жеңіске жету оңай болады. Ол бір ол жерде бізде звездный состав деген жоқ. Мен салуым керек, мен бүйтуім керек. Біз қолымыздан келген істейміз. Біз командамыз, бір-біріміз жақсы көреміз. Сол үшін бір-біріміз бағалай білеміз. Бәрекелді. Келген ойыншыны біз қандай несіне қарамай өз-өзімізді бағалай білеміз. Жақсы. Құрманбек, соңғы сұрақ болсын. Мықты көкпаршысың. Қай спорт түріне қызығасың? Футбол, волейбол, баскетбол? Мен енді қайсы? Өзім көретін бір футболға бір аса құмаршылығым жоқ, күреске де аса құмаршылығым жоқ, осы ұлттық спортымызға және де өзім бір сүйіп көретін бір адам бар, бокс. Ол өзіміздің досымыз Әбілхан Аманқұл. Бәрекелді. Өзің секілді нар тұлғалы, ел үмітін ақтайтын жігіттер көп болсын бауырым. Ана көкпарда үлкен жетістікке жетіп жүрсің, сол лайым жалғасын тауып, үлкен биік белестерді бағындыруыңа тілектеспіз. Рахмет әдемі сұхбатқа. Құрметті көрермен, бізде хабарды осы тұстан аяқтаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Жамбыл спорт хабарының әр шығарылымында сіздерге ерекше кейіпкерлер, ерекше спорт түрлері туралы жан-жақты мәлімет беретін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар.